Қайырлы күн. Келесі дәрісіміздің тақырыбы функция және рекурсия. C C++ тілінде өткеніміздей, функция бұл ішкі программа болып табылады. Ал ішкі программаларды ұйымдастыру, ол жеке программаның бөлігі болып құрылып, және шақырылып қолданылатыны белгілі. Сонымен қатар өзін-өзі шақыратын функциялар рекурсия екені мәлім. Сол құрылымдардың Python тіліндегі мүмкіндіктерін қарастырамыз. Функция бірінші сұрағымыз сипатталуы, қолданылуы, екінші параметрлерінің берілу механизмі, үшінші рекурсия, рекурсияға қатысты қызметші құралдар және лямбда функциялар туралы сөз болады. Жалпы Python тіліндегі функция бұл да объект. Объект аргументтерді қабылдайтын және мән қайтаратын объект. Функцияны құру үшін Python тілінде деф инструкциясы қолданылады. Функция программада оны қолданғанға дейін орналасады. Деф операторынан кейін функция атауы оған ілесе дөңгелегі жақшада функцияға берілетін параметрлер көрсетіледі. Параметрлердің әртүрлі болуы мүмкін, саны да әртүрлі болады. Параметрлер түрлер арқылы ажыратылып беріледі. Жолдың соңында қос нүкте қойылады да, одан соң функцияның денесі орналасады. Функцияның денесі сол аргументтердің сипаттан орындалу алгоритм екені белгілі. Жалпы функция мән қайтарады. Ол мән қайтаратынын C++ тіліндегідей қайтаратын функция бұл return. Яғни көрсетілген параметр осы return функциясында мәні шақырылған, функция шақырылған жерге қайтарылып берілетін болады. Return инструкциясы функцияның кезгілген жерінде орналасуы да мүмкін. Яғни, қандай да бір шартқа байланысты функция уақытынан бұрын тоқтатылуы мүмкін. Егер функция мән қайтармаса, онда return инструкциясы айнымалысыз жазылады, немесе жазылмауы да мүмкін. Функцияны құжаттау жолдары айнарай қарастырылған, үш тырнақшада ең алдымен жазылады. Функцияны құжаттау жолдары бұл тілде тақырыбынан кейін бірінші жолда үш тырнақшаға беріледі. Мысалға қарапайым екі санды қосу функциясын қарайық. Def қызметші сөзі, екі санды қосу add деп функцияны атау беретін болсақ, екі параметр берілген екі сан x, y, жақшадан кейін, параметрлер алынған жақшадан кейін, қос нүкте тұрғаннан қарап тұрсыздар, және циклдағыдай функцияның денесі басынан белгілі бір отступ, яғни белгілі бір нақты бір санды параметрлерді тастау арқылы жазылады. Бұл жерде екі санның қосындысын бірден қайтару функциясын қарапайым түрі жазылды. Ал бұл функцияны қолдану үшін add атын атап және параметрлердің нақты мәнін көрсетіп беруімізге болады. Көріп отырғанымыздай оның қосындысын берді. Және мұндағы өзге тілдердегідей параметрлердің типі нақты көрсетілмегендіктен, ол параметрлердің типі біздің берген мәнімізге қатысты болуы да мүмкін. Сол секілді жолдарға да плюс таңбасы мен жолдарды конкатенация жалғау қолданылатынын білеміз. Мысалға A, B, C, D, D, F деп екі жолдан тұратын айнымалылар, жолдық айнымалылар үшін шақырсақ, олардың жалғанған мәнін қайтаратынын көріп тұрмыз. Сол секілді жалпы ішкі программаны факториал N факториалды есептеуге құрайық. N факториалды есептеуінде def факториал функцияның атауы және бір параметрден тәуелді n. Мұндағы результат басында результат бірге тең және факториалдың циклы арқылы ұйымдастыратынын білеміз. И бірден n плюс бірге дейін. Неге n плюс бір? Range функциясында n-ге дейін алатын болсақ, онда бірден n минус бірге дейінгі сандардың көбейтінісін алатын болғандықтан, мұнда параметрдің мәнін n плюс бірге алып тұрмыз, яғни n-ді қамтиды. Ал функцияның денесінде res айнымалысына бинарлық оператордың көбейту и мәніне көбейтілгендігін көріп тұрмыз. Сол уақытта қайтаратын мәні осы рез айнымалысының мәні результат сөзінен функцияның мәні осы факториалды шақырылған жерге қайтарылатын болады. Мысалға мына функцияның жолдарында факториалдың мәнін шақырды 3-ке дейтін болсақ, шығаратын мән 6 болатыны белгілі. Сол секілді 5-те 120-ға тең. Python тіліндегі функцияларды қолдану барысында параметрлерінің берілу механизміне көңіл аудару керек. Функцияның аргументтері болуы да, болмауы да мүмкін. Аргументтер саны әртүрлі бола алады. Позициялық, атаулы, міндетті және міндетті емес аргументтер қолданыла алады. Мысалға, атаулы міндетті емес
аргументіміз қайсы? Бұл С идентификацияланып, яғни тағайындалып берілгендіктен бұл міндетті емес аргументке жатады. Мысалға, А, Б, С 3 параметрінен белгілі, ал С параметрінің бастапқыдағы мәні берілетін болса, оны шақыру барысында оны сипаттау міндетті емес. Мысалы, бұл жағдайда бұл 3 санның қосындысын табатын функция десек, онда мынау жерде функцияны шақырғанда міндетті 2 параметрді көрсететін болсақ, 1 мен 2-ні, С-ның мәні 2 болғандықтан, бұның қалыпты жағдайда мәнін алып, функцияның мәні 5-ке теңдеп қайтарылады. Сол секілді, 1, 2, 3 деп өзгертіп беретін болсақ, онда С-ның тұрақты мәнін алмастыру жүзеге асырылады. Мына жерде А мен В-ға мәндерін меншіктете отырып шақыруға болады. Мұндағы мәнінің де С-ның қалып жағдайдағы мәнін алып, алтын қайтаратынын көріп отырмыз. Ал анықталмаған А мен С беріліп, В анықталмаған жағдай болатын болса, онда функция жұмысын атқармайды, қате қайта қаралады. Екінші аргументтің берілмеген жарияланады. Функция саны өзгеретін позициялық аргументтерді де қабылдай алады. Ол үшін алдына жұлдызша қойылады. Мысалға, саны өзгеретін позициялық аргументтер. Деф функция жұлдызша аргументтердің көрсеткіш қаралып тұр. Мына сол аргументті қайталатын болса, мұнда мына функцияны func функциясын шақырған кезімізде мына жерде аргументтерінің төртеу екенін көріп тұрмыз. Сол аргументтің өзін қайтаратын болса, мына жерде аргументтердің кортежін беріп тұр. Сол секілді функцияны бос аргументсіз қайтаратын қабылдайтын болсақ, онда бос кортежді қайтарды. Ал бір мәнімен шақырсақ, онда бір элементтен тұратын кортежді қайтарғанын аңғару қиын емес. Функция атау аргументтерді де қабылдай алады. Аргументтер саны әртүрлі бола алады. Бұл жағдайда атауының алдына екі жұлдызша қойылады. Міне көріп отырғанымыздай, функция 3 атаулы аргументтен тұратын болса, 3 атаулы аргументтен тұратын болса, функцияның денесінде мынандай сөздік жиын құрылатын болса, онда мына жерде функцияны шақырғанымызда бос жиынды көріп отырмыз. Функция атаулы Python сөзінен тұратындығын көріп отырмыз. Мұндағы K айнымалысы сөздік екенін айтып отырмыз. K айнымалысы сөздік болып табылады. Функция кезілген объектіні қайтара алады. Тізімдер, кортеждер, соның ішінде функцияны да қайтара алады. Функцияны да қайтара алады. Міне, жаңа def, жаңа функция n айнымалысынан тәуелді құратын болса, онда def main функция x-ті қайтарады, ал мына def main функция x-ті денесінде орналастырып тұрмыз, бұл return x плюс n-ді қайтарып тұр. Ал мына өз кезегінде main функцияны қайтарып тұрғанын аңғару қиын емес. Сонда жаңа new айнымалысына жаңа функцияны шақыратын болсақ, жүз мәнімен бұл өз кезегінде main функцияны шақырып тұр. Main функциясы мына x-тің 100 деген мәнінде, x-тің 100 деген мәнінде 200-ді қосып 300-ді қайтарғанын аңғарамыз. Функцияға қатысты глобальды немесе локальды жергілікті, сыртқы немесе ішкі айнымалылар бар екендігін білеміз. Глобальды айнымалылар функцияның сыртында орналасқан, ол функцияның денесінде көрінетін айнымалылар. Негізгі программаның денесіндегі, ал локальды айнымалылар, ол функцияның денесіндегі айнымалылар. Функцияның денесіндегі айнымалылар функцияның өзінің төңірегінде ғана көрінеді. Мысалға, def f функциясы, аргументсіз f функциясы а-ның мәнін шығарады. Бұл функцияға негізгі программаға дейін орналасып тұр. Ал а-ның мәні 1, және f функциясы шақырылған кезде, ол аны глобальды айнымалы болғандықтан функцияның денесінде көрініп, аның бір деген мәнін экранға шығарады. Ал керісінше, жаңа жоғарыда айтқандай, локальды айнымалылар немесе жергілікті айнымалылар функцияның сыртында көрінбейді. Мысалға, мына функцияның денесінде а тең бір мәнін функция аргументсіз және ешқандай мән қайтармайды, функцияның денесінде аның бірді меншіктейтіні анықталса, және осы функция шақырылатын болса,
Print А деген кезде негізгі программаның денесінде қате хабарланады, өйткені негізгі программаның денесінде А айнымалысы анықталмаған. Егер глобалды айнымалы функция денесінде өзгертілсе, онда мына программаның орындалу нәтижесінде міне функцияның денесінде А айнымалысы бірге өзгертіліп тұр. Print А. Яғни глобалды айнымалы негізгі ішкі программаның денесінде өзгертілді. А сыртқы негізгі программада 0-ге тең және функция шақырылған жағдайда print A деген жағдайда бірде A бірде 0-де болады. Функцияның денесінде глобалды айнымалыға қол жетімділік орнату үшін функцияның денесінде глобалды айнымалыға қол жетімділік орнатылу үшін global қызметші сөзі қолданылу керек. Міне global результат print res. Функция бірімізде, оның ішіндегі res айнымалысы глобалды дейік. Функция 2-де результатымыз 20-ға тең, 20-ны меншіктетіп, print результатты шығаратын болсақ функция 2-де. Мына жерде результат 30, негізгі программада результат шығарсақ 30 шығады, ал функция 1-ді шақыратын болсақ 30, етер, 30 мәніне өзгертіліп, 2 рет анықталатынын көріп отырмыз. Әртүрлі жоғарғы шекаралы Fibonacci сандар тізбегін шығаратын функция құрайық. Fibonacci функциясын Fib деп атайық. Енді аспайтындай Fibonacci сандар тізбегін шығарады дейік. Ол A, B, тең 0 мен 1 алғашқы Fibonacci санында алғашқы 2 сан белгілі болып, соның әрбір көршілес 2 санның қосындысын шығарып отыратын білеміз Fibonacci сандарында. Мына циклдың денесінде, функцияның денесінде циклды орналастырып тұрмыз. V кіші n-нен болатын болса, яғни функцияның аргументінен онда v-ны шығарып, ал a мен v мәндерінің a плюс v-ға келесі қосындысына өзгертіліп отыратынын аңғару қиын емес. Мына цикл аяқталған кезде n-ге дейінгі бүткіл Fibonacci сандар тізбегі шығарылады. 2003-ін шақырылатын бұл ең шақыратын болса, нәтижесінде 1 алғашқы 2 сан 1 үшіншісі екеуінің қосындысы 2, міне көріп отырсыздар, 2000-ға дейінгі Fibonacci сандары алынды. Әртүрлі жоғарғы шекаралы Fibonacci сандар тізбегінің тізімін құратын функцияны анықтайық. Міне көріп отырсыздар, тізім анықталуға, result тізім, бос тізім екенін көріп отырсыздар. Мына жерде result объектісіне B санын мен тізімін толықтырып арқылы жүзеге асырылады. Жоғарыдағыдай осы функцияның орындалу нәтижесінде нәтиже қайтарылады. Нәтижесі бұның тізбек болатынын аңғару қиын емес. Fibonacci санының 100 мәніндегі функциясын шақыратын болсақ, бірден 100-ге дейінгі Fibonacci принципіне негізделген сандардың алынатынын көріп отырмыз. Python тілінде аргументтер саны әртүрлі болатын функцияларды анықтау үшін 3 тәсіл қолданылады. Аргументтер мәндерін қалып жағдайдан анықтау тәсілі, аргументтердің әртүрлі жиынтығымен шақыру тәсілі, атаулы аргументтер арқылы шақыру тәсілі. Аргументтердің мәндерін қалып жағдайдан анықтау тәсілі, бұл тәсіл ең қарапайым тәсіл болып табылады. Бір немесе бірнеше аргументтің мәндерін қалып жағдайда анықтап орнатады. Мысалға, мына жерде def ask ok функциясын қарайтын болсақ, қарайтын болсақ, мына жерге мәндерін қойғандығын көріп отырмыз. Мына жерде белгілі бір мәліметті реттейтіндігін көріп отырмыз. Бұл функцияны шақыру, шынымен аяқтағымыз келе ме, файлды қайта жазу қажет пе деген сияқты әртүрлі сұрақтарға жауап алатындай түрде ұйымдастырылды. Функция аргументі өзгеруі мүмкін тізім немесе сөздік болса да, түріндегі объект болса да, ол қалып жағдайда мәні бір рет қана есептеледі. Мысалға төмендегі жағдайда жіберілетін аргументтерді жинақтайды. Статикалық айнымалы болады. Мына мысалды қарап түсіну қиын емес.
тізім келіп тұрғанын, тізімге элемент қосылатынын қарасыздар. Шақыру барысында, мына функцияны шақыру барысында 3 рет F1-ді шақырғанда алдындағы мәндерінің жинақталатынын аңғарасыздар. Аргументтердің әртүрлі жиынтығымен шақыру тәсілі де бар. Бұл жиі қолданылатын тәсіл, функцияны әртүрлі аргументтер жиынтығымен шақыратын түрде анықталуға жетеді алдымен. Мұнда аргумент кортеж түрінде беріледі. Мысалға fprintf функциясын қарайтын болсақ, fill, format, аргументтер деп 3 айнымалымен шақырылып тұр. Fill, write жаңағы бұл жерде форматымен көрсетіліп тұр. Сонымен қатар атаулы аргументтер арқылы шақыру тәсілі де бар. Атаулы аргументтермен бұл жерде атаулы аргументіміз функция параметрлерінің мәндерінің атап көрсетіліп берілуі, бұл жерде сол параметрлердің мәндері арқылы функцияның сұрақ жауап түрінде файлды өшіру қажет пе, түбірлік атапқа баруды қажет пе, файлға қатысты атқарылатын қызметтерді талқылап тұрғандығын аңғару қиын емес. Ол функцияны шақырған кезде мынадай қылып функцияны шақырған кезде оның параметрлері аталуы міндетті. Жаңағы аргументтер тізімінде атаулы аргументтер мәндері берілген берілмегенінен тәуелсіз позициялық аргументтерден кейін кездесуі тиіс. Ешқандай аргумент екі рет беріле алмайды. Аргументтер арқылы шақыру тәсілін көріп отырмыз. Функция атауының мәні интерпретатор қолданушы анықтаған функция ретінде танитын типті болып келеді. Оны сондықтан басқа айнымалға меншітеді, сол айнымал арқылы функцияны шақыруға да болады. Қайта атау механизмі деп аталады бұл. Міне көріп отырғандарымыздай, F-ке Fibonacci сөзін меншіктетіп, F сол жаңа берілген атауымен шақырып отырмыз. 100-ге дейінгі Fibonacci сандарының қосындысын алып отырмыз. Келесі сұрағымыз рекурсия. Өзін өзі шақыратын функция рекурсия деп аталатынын білеміз. Рекурсияның бұл итерацияның жалпылануы болып табылады. Рекурсия тереңдігі деген ұғым бар. Ол функцияның өзін өзі шақыру ретінің саны. Жалпы рекурсивті программалау стектік принципке сүйенеді. Стектің бірінші келіп, соңынан кету немесе принципіне LIFO, last in, first out, соңынан келіп бірінші кету, яғни бір кірісі және сол түйіннен шығысы болатындығын білеміз. Рекурсивті шақыру барысында функцияның өзінің шақырылу адресі стекке жазылып отырып, өзін қайта-қайта шақыру барысындағы адрестерден стек құрылады. Мысалға, факториалды есептеу рекурсивті алгоритмін қарайық. Факториал алгоритмі жоғарыда біз цикл арқылы орындаған біз. Міне, ал енді рекурсия арқылы орындаған жағдайда факториал мына жерде функцияның өзін өзі шақырылғандығын білдіреміз. Яғни, әкелген n айнымалысының мәні 0 болғанға дейін функцияның өзі аргументінің мәнін кемде отырып шақырылатынын аңғарамыз. Мына екі функцияның нәтижесі біреу, бірақ біреу циклмен, екіншісі рекурсиямен ұйымдастырылды, және өзге тілдерде де сіз бұл алгоритмді білесіз. Рекурсия, жалпы сызықтық рекурсия, параллель рекурсия, қосалқы рекурсия, жоғарғы ретті рекурсия, жанама рекурсия деп жіктеледі. Бұл жаңағы рекурсияның екінші бір туралай немесе тікелей немесе жанамалай өзінің ішіндегі денесіндегі функциядан шақырылу реттеріне қатысты не екенін білесіздер, анықтамасын көріп отырсыздар. Рекурсивті алгоритмдерге қатысты жалпы программалауда бірнеше классикалық алгоритмдер бар. Тереңдетіп білімдеріңізді алғыларыңыз келсе, қайта қайтуы бар алгоритмдер, екілік іздеу алгоритмі,
Сербинский Гильберт қисықтарының көмегімен регулярлық бейнелер құру алгоритмдері, Ханой мұнарасы, ойынының алгоритмі және тағы басқа классикалық алгоритмдер бар. Біліміңізді тереңдетіп, олимпиадалық қандай да бір жарыстық дүниелерге қарағыңыз келсе, осы алгоритмдерді программалауыңыз тапсырылады. Бұл жаңағы студенттің өзіндік жұмысында да қарастырылған. Сонымен қатар Python тілінде лямбда функциялар қолданылады. Жаңағы атаусыз қарапайым функциялар көбінесе функционалды программалау, функционалдық программалау тілдеріне тән анонимді функциялар деп функцияларда қолданылады деп айтылады. Және оның синтаксисі тек бір өрнектен тұрады да, тез орындалуға мүмкіндік береді. Лямбда инструкциясы арқылы анықталады және оларды айнымалыға меншіктету міндетті емес. Міне көріп отырғаныңыздай функция лямбда инструкциясы қолданылып, x, y, 2 аргументінен және оның өрнегі x плюс y. Мысалға, x санды қосу өрнегін лямбда функциясын құруға болады. Яғни, бұл 1 мен 2 мен шақырған кезімізде 3-ке тең. Ал символдармен шақыратын болсақ, әрине ол абы жолын береді. Сонымен қатар, лямбда x, y функцияны, лямбда функциясын аргументтермен де шақыруға болады. Былайша да өрнекте арқылы және жоғарыдағы символдар арқылы жазылуы, міне, мына түрде де өрнектеліп жазылуы, жақшаға алынып, жақшада кортежден мәнін беруі болады. Python тіліндегі бір жолдық функцияларды анықтау синтаксисі list тілінен алынған. Бұл лямбда функциялар деп те аталады. Функция қолданылатын кезілген жерде қолданылады лямбда функциялар. Міне def f от x, return x-тің екеселенген x дейтін болсақ, міне ал 3-тегі мәніне шақыратын болсақ 6-ға тең, ал g лямбда x, x-тің квадраты деп анықтайтын болсақ, g-дің 3-тегі мәнін лямбда функцияны былайша да қолдануға болады. Лямбда өрнектегі x-ті анықтау барысында байланыспаған лямбда x-ті анықталуына байланыспаған. Демек, x на тең 15, а 10 дейтін болсақ, онда жаңағы а функциясының ондағы мәнін атап отырмыз. X тең 3-ке а функциясын шақыратын болсақ, 13-ке қосылып тұрмыз. Лямбда функциялар үшін барлығы функциядағы тәрізді, тек return болмайды. Міне, функция лямбдада аргументтердің, бірнеше аргументтің жиынтығын қарастыруымызға болады, сол аргументтерді қайтарады десек, міне, функция лямбда функциясымен өрнектелген функцияны шақырған кезде, мынау аргументтері 1, 2, 4 десек, соның кортежін қайтарады. Егер анонимді функцияны анықтау барысында мәнін алып, соны сақтау қажет болса, онда төмендегідей сипаттау қажет. Лямбда x, y, мына жерде x 20-ға тең, v-ны лямбда функциясына меншіктеп аламыз. X 20-ға, лямбда y, x-ке мына жерде анықтап тұрмыз. A 10, v 10 деп шақыратын болсақ, A 10 мәнінде, A 10 мәнінде, x-тің мәнін қайтаратындығы белгілі. Ал b 20 деп шақырған кезімізде мына жерде y-тің мәнін қолданды. Бірнеше мән қайтару мысалы да бар функцияның. Return 1, 2, 3 мәнді қайтаратын болсақ, abc-ға жіліктеп алу мүмкіндігін беріп тұрмыз функцияның мәнінен. Нәтижесі 1, 2, 3-ті шығаратынын көріп тұрмыз. Жалпы Python тілінде рекурсияға қатысты қызметші құралдар бар. Сіз интерпретермен әрекеттесетін параметрлер мен функциялар жүйесінде қолжетімді орнату құралдарының модулі, мына модульде қарастырылған. Сол секілді get recursion limited рекурсияға қатысты максималды шектеуінің мәнін Python интерпретер стегінің мейлінше қолжетімді тереңдік шегін қайтарады. Стекке қатысты дүниелер. Сол секілді мына функцияда да шектеулеріне қатысты. Python интерпретердің екінші версиясынан бастап қол жетімді мұндай
жаңағы тереңдігіне қатысты, стекке қатысты мүмкін болатын тереңдігін орнату мүмкіндігі бар. Сонымен қатар Python тілінің қызметші модульдері бар рекурсияны ұйымдастырған кезде. Жалпы рекурсивті алгоритмдерде егер рекурсияны аяқтау шарты дұрыс қойылмаса, шексіз алгоритмге кететіндігін білдіресі, яғни стектің толып кеткен жағдайында ғана тоқтайтын болады рекурсивті. Сондықтан сол рекурсивті алгоритмдерді өңдеуге қатысты модульдер міне атап көрсетіліп тұр. Олардың мағынасына қарай тереңдетіп қолдана аласыздар. Мына берілген әдебиеттерден қарап білімдеріңізді толықтырады деп есептейміз. Бүгінгі лекциямыз осымен тәмам.